Батыс Қазақстан облысының Переметное ауылында айуандықпен өлтірілген кәсіпкер Виталий Каркуланың зайыбы ауыр жағдайда Оралға жеткізілді. Айта кету керек, оқиға болғаннан кейін оған осы аудандағы орталық ауруханада шұғыл операция жасалған еді. Қазір науқас облыстық аурухана дәрігерлерінің бақылауында. Сақтық шараларына орай оның жанына арнайы күзетте қойылды, ал полиция бұл іске қатысы болуы мүмкін деген күдікпен ақ түсті Volkswagen Passat автокөлігін іздестіруде. Қанды оқиға болған кезде бұл көлік қарақшыларды кәсіпкердің үйіне жақын жерде күтіп тұрған. Облыстық ішкі істер департаментінің басшылығы осы қылмыстық іске қатысты қандай да бір мәлімет бергендерге қомақты сыйақы тағайындалғанын хабарлады. Қазір науқастың жағдайы қалыпты ауыр, дегенмен жағдайы тұрақталып келеді. Есін жию белгілері байқалуда. Бас ми жүйесін сақтап қалу бағытында емдеу шараларын жасап жатырмыз. Менің ойымша ол сауығып кетеді.